Шетелден көшіп келген қандастарымыз және халқы көп өңірлерден қоныс аударып келген отандастарымыз үшін жаңа тұрғылықты жерлерінде орналасуына қатысты ел үкіметі барынша жағдай жасауда. Жеңілдіктер жасалып, баспанамен қамтылып, жұмысқа тұрғызылуда. Осыған қарамастан облысымызға қоныс аударғандар саны жоспарға сай болмай отыр. Бұл жөнді қандастарымен жұмыс күші артып өңірлерден қаламызға қоныс аударған отандастарымызбен болған кездесуде дүниежүзі қазақтарының қауымдастығы өкілі айтып берді. Біздің облысқа этникалық қазақтардың көші 800 квота бөлінген, бұл оңтүстіктен солтүстікке қоныс аудару бойынша 2800 квота орындалды бөлінген болатын. Тамыздың біріне дейін осы цифрлар орындалмай жатыр. Этникалық қазақтардың шеттен келетін қазақтар, яғни Түркменстан, кейін кезде келіп жатыр Моңғолия, Өзбекстан, Қытай, басқа да елдерден, жақын алыс жақын елдерден келетін қандастардың көшіп келуі 300 ғана адам, 800-ден 300 ғана адам бүгінгі күні. Оңтүстіктен көшіп келетін адамдардың келген бағыты 1200-дей ғана адам. Сонда ары қарай бізде біреуінде 1600 адам, екіншісінде 500-дей адам әлі орындалған жоқ. Қандастарды көшіру, халық саны көп облыстардан адамдарды көшіру бұл мемлекеттік стратегиялық тапсырма және ол үшін жыл сайын қыруар қаржы бөлінеді. Бір ретке жәрдемақыны беру, бір жыл ойы үй жалдап тұруға арналған субсидия деген сықылды қаншама қаржылар бөлінеді. Одан басқа қандастарға өзінің бизнесін дамыту, бизнесті жаңадан ашуға байланысты гранттар ұсынылады. Оның өзі 1 200 230 мыңдай ақша. Әр кім оны мына жұмыспен қамту орталығы арқылы оқуға түсіп одан кейін ала алады. Басқа келген қандастарға мемлекеттік қолдау тарапы дегенде келген адам жұмысқа тұра алады. Қазір бұрынғыдай емес, құжатты рәсімдеу мәселесі бұрын енді кейбірі азаматтық алу үшін бір жыл, бір жарым жыл болатын болса, қазіргі таңда 3 айдың ішінде Қазақстан азаматына қол жеткізе алады. Сонымен қатар Қазақстан азаматы болғаннан кейін Қазақстанның азаматтарымен тең құқылы қандай қызмет істесе де қайда тұрса да өзінің толыққанды құрамалы болады. Қазірде Түркменстаннан қандастарымыз көшірілуде және олар келген жерлерінде 5 жыл тұрады деп міндеттелген екен. Біздің үкіметтің өзінің саясаты бойынша сол жерде тұратын елшіліктер арқылы тура Павлодар облысына 427 адамын бөлген болатын, виза берген бір мәрте. Ол визаның ерекшелігі қай жерде виза көрсетілді, сол аумақта тұрақты тіркеуге тұрып 5 жыл сонда тұруға тиісті. Мұрат Сағынбекұлының көпбалалы жанұясы бір ай бұрын Шымкент қаласынан екібастұзға көшіп келген екен. Отағасы жеке кәсіпкер ретінде өз ісімен айналысуда, ал отанасы әзірге жұмыссыз. Отбасыда 5 бала өсіп келе жатыр. Тәртіпке сай қоныс аударғандары үшін төленетін төлемдерді алған. Менің білгенім сол әйелім жұмысқа орналаса алмай жатыр. Мамандығы бар? Екі мамандығы бар, қазақ тілі әдебиеті мұғалімі және библиотека. Кітапханашы, иә? Кітапханашы. Одан кейін ең кішкентай жаңағы кішкентайым бар, балабақша жасында да, соны балабақшаға орналастырмай жатырмыз. Екі балабақшаға бардық, екеуінде де сол өзімізге жақын маңайдағы балабақшаларға бардық, екеуінде де бос орын жоқ. Қазіргі кезде мына білім саласында мұғалімдерді қабылдау, жаңағы сайттарға қабылдау, ол ішкі тәртіп бойынша конкурс арқылы тест тапсыру керек. Мысалы, жаңағы әйеліңіз тест тапсырып, тесттің қорытындысы бойынша жаңағы қай мектепте орын бар, сол мектепке конкурс арқылы қатысады. Енді оған біз жұмыспен қамту орталығы осы мектепке жұмыс қалсын деп оған біз құқығымыз жоқ. Екібастұз қаласының жұмыспен қамту орталығының директоры Бекзат Рахимовтың айтуынша, қандастарды және жұмыс күші артық аймақтардан тұрғындарды өңірімізге көшіруге бөлінетін квота жыл сайын толық орындалуда. Жақын күндері Моңғолиядан 2 отбасы келеді деп күтілуде. Құрамында 3 адамы бар отбасы Өзбекстаннан көшіп келген екен. Отағасы жұмысқа да тұрғызылыпты. Айта кетуіміз керек, осыған дейін 5 жыл бойы жұмыс істеген еңбек нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша Павлодар облысына 11388 адам көшіп келген. Бұл 2413 отбасы. Оның ішінде 2162 адам қандастар болса, 9226 адам ел ішінен көшіп келгендер. Ал енді көшіп келгендер өздерін толғандырып жүрген сұрақтар болса, 1404 нөміріне хабарласып, ақыл кеңес ала алады.